Каспи Касса каталогында тауардың немесе қызметтің деректерін қалай өңдейді? Каспи Касса каталогында сіз кез келген сәтте тауардың немесе қызметтің деректерін қоса аласыз, оларды өзгерте аласыз, сондай-ақ қажетсіз позицияларды жоя аласыз. Ол үшін Каспи Pay мобильді қосымшасында қызметтерге өтіп, Каспи Кассаны басыңыз. Сату орнын таңдап, онда каталогты ашыңыз. Қажетті позицияны таңдаңыз. Тауар немесе қызмет қажет болмаса, оларды өшіре аласыз. Немесе деректерді өзгерте аласыз. Мысалы, басқа атау енгізе аласыз және қосқан кезде көрсетпеген болсаңыз, бағаны көрсете аласыз. Жаңа сурет жүктеу үшін суретті жойыңыз. Телефондағы галереядан басқа сурет таңдаңыз. Сатқан кезде суреті бар тауарды немесе қызметті іздеу оңай. Каталог жаңартылды. Бірден төлем қабылдай аласыз. Осылайша, Каспи Кассаның каталогын өңдеу жеңіл әрі оңай.